Кешарқыт келе эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы, Суырда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунованы қабылдады. Ол президентке былтыр атқарылған жұмыстар туралы баяндады. Комитет басшысының айтуынша, бюджет қаржысын тиімсіз жоспарлауға және жұмсауға байланысты заң бұзушылықтар 1,5 есе, қаржылық заң бұзушылықтар 2 есе артқан. Осыған орай Қасым-Жомарт Тоқаев комитетке мемлекеттік аудитті жетілдіруге қатысты бірқатар тапсырма берді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бір жыл ішінде атқарған жұмысы туралы жинақ жарық көрді. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Facebook парақшасында жазды. Бірінші және екінші кітап пандемияны еңсеру, экономикалық өсімді қалпына келтіру мен халықтың әл-ауқатын жақсарту бағытындағы тұшымды ой-пікірлерді қамтиды. Үшінші томда президенттің отандық және шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарында жариялаған мақалалары мен сұхбаттары топтастырылған. Жалғастырайық, Қарағанды өңірінде індет жұқтырғандар саны көбейді. Өңір 11 наурыздан бері сары аймақта. Енді кей қалалар мен аудандарда 20 наурыздан бастап қосымша шектеулер енгізіледі. Әсіресе Қарағанды, Теміртау, Шахтинск, Приозерск, Абай қалалары және Ақтоғай аудандарында карантин күшейтіледі. Жалпы өңір бойынша караоке, бильярд, компьютерлік клубтар, боулинг орталықтар, балалар ойын-сауық орталықтарына, батуттарға, букмекерлік кеңселердің жұмысына рұқсат жоқ. Демалыс және мереке күндері сауда ойын-сауық орталықтары аумағы 2000 метрден астам азық-түлік емес дүкендердің жұмысына тыйым салынған. Шымкентте жеміс-жидек базарын ашқан кәсіпкер 400-ге жуық адамды жиып көкпар ұйымдастырған. Бұл ақпараттан дер уақытында құлақтанған полицейлер Ақташ жайлауына жиылған шабандоздарды көкпар басталмай жатып тарқатып жіберді. Карантин талаптарын бұзған үшін материалдар тиісті басқармаға жолданды. Алматыда демалыс және мереке күндері қоғамдық көліктердің жүру тәртібі өзгереді. Таңертең 6 мен 10 және кешке 5 пен 10 аралығында ғана жүреді. Елордада да жексенбі күні қоғамдық көліктер жүрмейді. Қазіргі таңда Алматы мен Нұр-Сұлтан қалалары эпиджағдайға байланысты қызыл аймақта. Сары тізімде Батыс Қазақстан, Ақмола, Атырау, Алматы және Қарағанды облыстары тұр. Ал елдегі жалпы эпидахуалға тоқталсақ, бір тәулікте елімізде 1186 адам коронавирус жұқтырды, 807 науқас жазылып шықты. Сонымен қатар 57 адам пневмонияға шалдыққан. Бұл дерттен 186 адам жазылды. Қазір 19871 адам коронавирустан емделіп жатыр. 236 науқастың жағдайы ауыр. Алматыда 2000-нан астам полиция қызметкеріне ковидке қарсы екпе салынды, вакцинациялау 10 наурызда басталған. Екпе салу ай соңына дейін жалғасады. Жалпы мегаполисте 6000-ға жуық полиция қызметкері бар. Алматы қалалық полиция департаментінің мәліметінше, бір апта ішінде 2000-нан астам тәртіп сақшысы ерікті түрде екпе алған. Барлығының жағдайы жақсы. Мамандардың кезек күтпей вакцинациялаудан өтуі үшін арнайы кесте жасалған. Полиция қызметкерлері қаланың әртүрлі емханаларына бөлінді. Ең алдымен халықпен тығыз байланыста жұмыс істейтін учаскелік инспекторлар мен патрульдік полицейлерге екпе егілді. Ашық мобильді қосымшасын елімізде 33 мың адам жүктеді. Пилоттық жоба қазір Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент және Қарағанды қалаларында енгізілген. Әзірше 230 кәсіпкер қосымшаны пайдаланып, тиімділігін көруде. Алдағы уақытта жүйе кинотеатрларға да енгізілмек. Айта кетейік, осы қосымша арқылы пандемия кезінде тұралап қалған кәсіпкерлер жұмыстарын қайта жандандыруға мүмкіндік алды. Мәселен, бас қалада қосымшаны қолданған нысандар шектеу шараларына қарамастан сенбі, жексенбіден басқа күндері түнгі 24:00-ге дейін жұмыс істей алады. Заведение, конечно, мы преимущественно. Біз мекемеге анықтама нәтижесі тек көк, жасыл түсті болған азаматтарды ғана кіргіземіз. Ал қосымша қызыл, сары түсті белгілер көрсетсе, олар ішке кіргізілмейді. Пилоттық жобаны пайдаланғанымызға 7 апта болды. Әзір вирус тасымалдаушы науқас тіркелген жоқ. Қазір бұл бағдарламаға тұрғындардың қызығушылығы артып келеді. Жахан жаңалықтарына ойысайық. Бразилияда бір тәулікте 90 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырып, 2650-ге жуығы қайтыс болған. Пандемияның қайта күшейгені сонша Сан-Паулу госпитальдерінің дәрігерлері ковидке шалдыққан пациенттерді қабылдап үлгере алмай жатқандарына шағымданып отыр. Бразилия коронавирус жұқтырудан әлемде алғашқы бестікке кіреді. Соңғы мәліметке қарағанда мұнда қауіпті инфекция 11 700 000-ға жуық адамнан табылып, 285 мыңға таяу адам жан тәсілім еткен.
Ақш президенті Джо Байден ресейлік әріптесі Владимир Путинді адам өлтіруші деп атап, Америкадағы сайлауға араласқан үшін ақы төлейтінін ескертті. Мұның қандай ақы екенін таяуда білесіздер, дейді ақ үй басшысы. Бұл мәлімдемен ол ABC News телеарнасының тілшісіне берген сұхбатында айтты. Болжамдарға қарағанда Байден жаңа санкцияны меңзеп отыр. Ол шектеулер бүгін өз күшіне енеді. Кеңейтілген сауда санкциясына сәйкес Вашингтон ресейдің қару-жарақ экспорты мен импортына тыйым салып, химиялық қару жасауға қажетті америкалық технологияны сатып алуына тосқауыл қоймақ. Байденнің сұхбатынан кейін Кремль ақштағы елшісі Анатолий Антоновты Ресей ақш қатынастарын сараптау үшін кері шақыртып алды. Ресей сыртқы істер министрлігінің мәлімдеуінше Мәскеу Құрама Штаттармен арадағы қатынастардың құлдырауына мүдделі емес. Қазақстан мен Қытай арасында парламентаралық диалог жанданып, екі елдің ынтымағы арта түспек. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин қытайлық әріптесі Ли Чжаньшу мен бейнеконференция форматында өткен кездесуде осы бағытта келіссөз жүргізді. Мақсат екі мемлекет басшыларының уағдаластықтарын іске асыру, әсіресе экономиканы цифрландыру, бір белдеу бір жол және нұрлы жол бағдарламаларын ұштастыру, денсаулық сақтау сынды бірқатар өзекті мәселелерге екпін қойылды. Нұрлан Нығматулин Қазақстан мен Қытайдың стратегиялық серіктес болуына тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тарихи рөлін, ал екі жақты қарым-қатынастың жаңа кезеңі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 2019 жылдағы алғашқы мемлекеттік сапары барысында белгіленгенін атап өтті. Өз кезегінде Ли Чжаньшу қазақ елі әлемнің дамыған 30 мемлекетінің қатарына кіретініне сенім білдірді. Жалғастырайық, шығыс Қазақстанда 16 оқушы энтровирусты инфекцияға шалдықты деген күдік бар. Олар Ұлан ауданының Бозанбай ауылындағы орта мектепте оқиды. Бастапқыда сол елді мекендегі интернатта тұратын 3 баланың іші өтіп дене қызуы көтерілген. Алдымен жергілікті дәрігер көріп, балалар Өскемендегі инфекциялық ауруханаға жатқызылды. Бұдан соң мектептегі тағы 13 оқушыдан осыған ұқсас ауру белгілері байқалды. Қазір олар амбулаториялық ем қабылдап жатыр. Бозанбай орта мектебінде барлығы 272 оқушы бар. Бүгіннен бастап барлығы онлайн форматта білім алуда. Оқиға орнында санитарлық эпидемиологиялық қызмет өкілдері жұмыс істеп жатыр. Первоначальный диагноз дейміз ғой, ол бізде интеровирусная инфекция деген диагноз берілді. Воздушно-капельным путем передается. Ол тамақтан емес, мүмкін қолдан болды ма, тағда басқадан болды. Оны қазір сіз оның жұмысын жүргізіп жатыр, айтады бізге кешке. Батыс Қазақстан облысында боранның салдарынан 12 бағыт бойынша жол жабылды. Сырма ауданында кішкентай баласын алып, трактормен жылқы іздеген малшы жоғалып кетті. Құтқарушылар әкесі мен баласын 4 сағаттан кейін бірақ тапты. Екеуі де дін аман. Осы күні ескертуге қарамастан жолға шығып кеткен 20 адам құтқарылды. Оның 8-і бала. 11 көлік қар құрсауынан шығарылды. Жамбыл облысында да ақтүтек боранда адасып кеткен жолаушы 2 күннен кейін табылды. Талас ауданының тұрғыны Көктал ауылынан 17 шақырым жерде көлігімен қарға батып қалған. Ол медициналық көмекке жүгінбеді. Сондай құтқарушылардың күшімен Саудакент Жаңатас тас жолының бойынан 15 жолаушы қауіпсіз жерге көшірілді. Атырау облысында автокөлік жайыққа батып кетті. Махамбет ауданының тұрғыны өзен үстімен арғы бетке өтпек болғанда мұз жарылып, машина суға бата бастаған. Осы кезде жүргізуші көліктен шығып үлгеріп, жағаға жеткен. Көлік келесі күні құтқарушылардың көмегімен судан шығарылды. Бұл осы ауданда жыл басталғалы тіркелген екінші жағдай. Шымкент қаласы энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының салғырттығы салдарынан кәріз жүйесінің шайындылары 2 апта бойы Сайрам өзеніне құйылған. Бұл жайтты тұрғындардың шағымы бойынша құрылған арнайы комиссия анықтады. Сол маңдағы көпқабатты үйлердің кәріз құдығы қоқыспен бітеліп қалғанын коммуналдық мекемелерге дер кезінде хабарланды. Алайда олар ақауды тек 2 аптадан соң түзеткен. Бұл аралықта шайынды су өзенге аққан, ал ластанған өзен суын жақын маңдағы үйлердің 4 түлігі ішкен. Осы жайтқа байланысты экология департаменті тексеріс жүргізіп, табиғатқа 166 мың теңге залал келгенін анықтады. Энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасына қатысты жоспардан тыс тексеріс жұмыстары жүргізіліп, жаңа қоршаған ортаға Сайрам су өзеніне жаңа тұрғын үйлерден сарқынды сулар түсуі бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Сонымен қоса жаңа қоршаған ортаға келтірген залалы бойынша нұсқама берілген. Сондай қостан бір апта бұрын Бадам өзенінде балықтардың жаппай қырылуына байланысты жасалған сынама нәтижесі белгілі болды. Сараптама нәтижесінде су құрамының таза және ондағы оттегі концентратының жеткілікті мөлшерде екені анықталды. Эколог мамандар балықтардың қайранға шығып қалуына Бадам өзеніне төгілген күл қоқыс себеп болуы мүмкін деген байламға келді. Қазір полиция қызметкерлері өзен суын ластаған азаматтарды іздестіріп жатыр.
Қызылордада былтыр көлік жүргізушісін күш қолданып мерт қылған төрт полицейге қатысты сот үкімі шықты. Қоғамда резонанс тудырған қылмыстық іс бойынша бұрынғы тәртіп сақшылары кінәлі деп танылып, ауыр жаза қалады. Қайғылы оқиға өткен жылдың шілде айында болған. Инспекторлар қалада 43 жастағы көлік жүргізушісін тоқтатып, жол ережесін бұзып, масаң күйде тізгінге отырған деген айып таққан. Бірақ ол мұнымен келіспей қарсылық білдіріп, сол жерде жанжал туындады. Әл бермеген соң сақшылар жақын маңдағы әріптестерін шақырып, жүргізушіге күш көрсетіп, қызметтік лауазымын асыра пайдаланған. Денсаулығына ауыр зиян келген жәбірленуші сол жерде көз жұмды. Сотталушылардың әрқайсысы 6 жылдан 9 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. 10 жыл құқық қорғау органында қызмет атқару құқығынан айырыла отырып, 7 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сотталушылардың барлығына жазаларын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемелерінде өтеу белгіленді. Материалдық шығынды ішінара қанағаттандырып, моральдық шығын толық қанағаттандырылды. Яғни моральдық шығын 10 миллион теңге, материалдық шығынымыз 1 миллион 938 мың теңге. Жалғастырамыз. Ақтөбе арқылы Ресейге жеткізілген 60 тонна картопқа қатысты оқиғадан кейін сол компанияның өнімдерін көрші елге тасымалдауға уақытша тыйым салынды. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрлігі хабарлады. Естеріңізде болса, 2 наурызда Қазеуроплант серіктестігі Ақтөбе аумақтық инспекциясымен картопқа фитосанитарлық сертификат рәсімдеген. Кейін Россельхознадзор бұл өнім Ресейде санкция салынған Германия тауары екенін айтып, шағым түсірген. Қазір мәселе жан-жақты зерттеліп жатыр. Қорытындысы айдың соңында белгілі болады. Әзірше аталған компаниядан басқа кәсіпкерлер көрші елге өнімдерін бұрынғыдай өткізе береді. Айта кетейік, жыл басынан бері Ресейге 2580 тонна картоп экспортталған. 2 наурыз күні барлық заңдылықтар сақтай отырып, біздің кедендік одақ пен Еуразиялық экономикалық одақтың бүкіл талаптарын сақтай отырып, барлығы заңды түрде рәсімделіп өткізілген. Фитосанитарлық сертификатта инспекцияны берген. Ол жерде шыққан жер Қазақстан деп көрсетілген. Қазіргі таңда анықтау зерттеу жұмыстар барысында қосымша хабарлайтын боламыз. Семейдегі стадионның атауы өзгеріссіз қалуы тиіс. Ұсынысқа қатысты елбасы осындай пікір білдірді. Естеріңізге сала кетейік, Семейдің зиялы қауым өкілдері Қарағайлы ықшамауданындағы атаусыз көшеге Нұрсұлтан Назарбаевтың есімін беру және осындағы мәдени спорт кешенін елбасы арена деп атауды ұсынған болатын. Бірақ тұңғыш президент оған қарсылық білдірді. Бұл туралы елбасының баспасөз хатшысы Айдос Үкібай Твиттерде жазды. Оның әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында Шығыс Қазақстан облысы белсенділерінің Абай арена стадионының атауын өзгерту туралы ұсынысы талқылануда. Елбасы әрдайым өзіне қатысты мұндай құрмет қошеметке қарсы. Нұрсұлтан Назарбаевтың пікірінше стадион Қазақтың ұлы ақыны әрі философының атында қалуы керек деді. Түркия президентінен тосын сый. Режеп Тайып Ердоған Шығыстағы Тарбағатай ауданының оқушысына сыйлық беріп жіберді. Ән тыңдауға арналған заманауи құрылғы мен бағалы білезікті бай жігіт Ерболатқа бүгін Түркия елшілігі табыстады. Тұғыл ауылындағы Балдырған 1-ші сыныпта оқиды. Ол 2019 жылы Абайдың 175 жылдығына арналған челленджге қатысып, эстафета тізгінін түрік басшысына ұсынған. Бұл туралы бауырлас елдегі телеарналардың бірі көрсеткен. Сыйлық алғаныма қуаныштымын. Қазақ пен түрік халқының досы жасай берсін. Ердоған атаға алғысымды білдіремін. Ислам және адамзат кеше бүгін ертең конфессияаралық және өркениет аралық диалогты дамыту жөніндегі орталық бүгін осындай атаумен фото көрме өткізді. Оған шетелдік дипломаттар, әлемдік және дәстүрлі дін өкілдері қатысты. Көрмеге 45-тен астам сурет қойылған. Оны орталық қызметкерлері 100-ден астам фотоның ішінен іріктеп алыпты. Онда исламның рухани, ғылыми, мәдени мұрасымен танысуға болады. Және мұсылмандардың күнделікті өмірі бейнеленген. Орталық төрағасы алдағы уақытта өзге дінге қатысты фотокөрмелерді ұйымдастырамыз дейді. Көрмеден бөлек халықаралық онлайн конференциялар болады. Алда 19-шы съез хатшылығы келе жат. Онда 7-ші әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінің тақырыптарын айқындаймыз. Қазір дайындық қызу. Әзірге осы шығарылымға қатысты сұрақтарыңыз бар болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарлассаңыздар болады. Әрі қарай ауа райы болжамымен таныс болыңыздар.
Армысыздар, назарларыңызға 19-шы наурыз жұмаға арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Солтүстіктің бірқатар аймақтарында күн бұлтты, Петропавлда күндіз 2 градус жылы, түнде 7 градус суық. Көкшетау мен Қостанайда түнде ауа температурасы 0-ден 6 градус төмен, күндіз 1-2 градус жоғары. Павлодарда күн ашық, күндіз 1, түнде 12 градус суық. Орталықта да күн ашық, Қарағандыда термометр бағаны күндіз плюс 1, түнде минус 11 градусты көрсетеді. Жезқазғанда күндіз 10 градус жылы, түнде 4 градус суық. Еліміздің шығысына қарай ойсақ, Семейде сынап бағанасы күндіз 3, түнде 15 градус суықты көрсетеді. Өскеменде күндіз ауа температурасы 0-ден 1 градус жоғары, түнде 11 градус төмен. Батыста күн жауын шашынды, Оралда күндіз 0, түнде 2 градус суық. Атырауда термометр бағаны күндіз плюс 6, түнде плюс 1 градусты көрсетеді. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз 0-ден 2 градус жоғары, түнде 1 градус төмен. Ақтауда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 7, түнде 4 градус жылы. Күнгейде күн құбылмалы, Талдықорғанда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 13 градус жылыны, түнде 7 градус суықты көрсетеді. Қызылордада күн күркіреп жауын жауады, күндіз 17 градус жылы, түнде 2 градус суық. Түркістанда да жаңбыр жаумақ, ауа температурасы күндіз 0-ден 21, түнде 1 градус жоғары. Таразда күн ашық, күндіз 17 градус жылы, түнде 4 градус суық. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкентте жаңбыр жауады, күндіз 23 градус жылы, түнде 0, Алматыда күн ашық, термометр бағаны күндіз плюс 13, түнде минус 3 градусты көрсетеді. Нұрсұлтанда да күн ашық, күндіз 1, түнде 1 градус жылы, түнде 9 градус суық. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.